سجاما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى 1923 жылы Ақтайдың 17-інде халықты жинап алып, ай халқым, менің қолымнан келер жоқ, мен Москваға кетем, енді бірлесіңдер, бірік болып, бұрынғыдай байлықты қойыңдар, малды партия қайтеді алады, малсыз болады. Сондықтан бірігіп еңбек жасап, егін салып, тоған алып. Мен қазір Құдайға шүкір 5 ұл, 1 қызым бар. Сосын немерелер бар, немерелер түгілі шөберелер бар. 40 шақты немере шөберем бар қазір, менен өлген. Ал енді осыншалықты бақытты өмір болып, сондай атыстан, сондай аштықтан, сондай қорлықтан келгеніме өзімді бақыттым деп санаймын. Бақытты болуымның негізгі төркіні себебі сол Мұстафа Шоқаевтың арқасы болды. Осынау ұлы дала не көрмеді, нені бастан өткөрмеді десеңізші. Мына көне қорған зираттар да соның куәсі. Орталық Қазақстанда Ақтоғай тоқырауын өңіріндегі Талдыбейіт деп аталатын Бөкейхановтардың көне зиратында олардың бірнеше ұрпағы мәңгілік жай тапқан. Бірақ әлекеңе әйгілі Алашорда өкіметінің басшысы Әлихан Бөкейханов бұл жерден топырақ бұйырмапты. Тамырын тереңге жайған алып бәйтеректей, Әлихан да қаршадайынан білім нәрімен еркін сусындауға құлшынады. Өзі үздік бітірген Омбы техникалық училищесінің арнайы жолдама хатымен Петербордың императорлық орман институтына түскен ол, агрономия, экономика және басқа да ғалымдармен қоса революциялық, соның ішінде маркстік теорияларға да ден қояды. Студенттік қозғалыстарға қатысады. Патша үкіметінің отарлау саясатының түп мақсатын ол мұнда тереңірек түсінеді. Тағдыр оған өзі армандағанындай бағбан болып алыстағы туған өлкесін жасыл баққа бөлеуді емес, одан әлде қайда жауапты ұлы міндет жас өркен қазақ зиялыларын туған ұлтының тәуелсіздігі жолындағы күреске бастау міндетін жүктепті. 1905 жылғы алғашқы орыс революциясы кезінде қазақ ұлтының саяси көсемі ретінде таныла білген Әлихан Бөкейханов өмірінің соңғы күндеріне дейін дербес ұлттық мемлекет құру идеясын берік ұстанумен өтті. Бірінші Дума депутаты болған тұста да көптеген теориялық еңбектері арқылы да өз халқының намысы мен құқын қорғауға күш салды. Сыр өңірі, ежелгі түркі халықтар өркениетінің бесігі, ұлт азаттық күресінің тағы бір көсемі, 1890 жылы тек дәулет шаңырағында дүниеге келген Мұстафа Шоқайдың өмір жолында да Әлихан Бөкейханов өмірбаянына ұқсастық көп. Мұстафаның күрделі алпалыстар мен азабы мол өмір соқпақтары міне осылай білім іздеп аттанудан басталған. Алғаш Сұлутөбедегі ауыл мектебінен сауатын ашқан ол, сол тұста Түркістан өңіріндегі ең ірі мәдениет пен білім орталығы болған Ташкент гимназиясын алтын медальмен бітірді.
мәлім. Патша сарайы көрегіндегілерді әдеттегідей халықтың әсіресе өз отарындағы бұратана ұлттардың мұң-мұқтажы емес, сол тұста Европаға қанат жая бастаған соғыс қимылдары көбірек алаңдатты. Әйгілі 16-шы жыл. Қазақтан әскерге адам алмау жөніндегі келісімге қарамастан майданның қара жұмысына жігіт алу жайлы патша жарлығы шын мәнінде ұлт намысын қорлау, арандатушылық саясат еді. Үкіметі тарапынан қуғын сүргін басталатынын білген Бөкейханов бастаған қазақ зиялылары Қазақ газеті арқылы жұртшылықты шыдамдылыққа шақырды. Алайда жер-жерде көтерілістер қаулап, олар аяусыз басылып жаншылды. Бұл ұлт азаттық күрес 17-ші жылғы ақпан төңкерісіне ұласты. Әлихан Бөкейханов пен оның серіктері бұл тарихи өзгерісті үлкен үмітпен қарсы алды. 17-ші жылғы 20 наурызда қазақ газетіне олар бұлай деп жазады. Бостандық таңы атты, Құдай тілекті берді. Кеше ғана құл едік, енді бүгін теңелдік. Халықтарды ғасырлар бойы кісендеп келген қатыгез өкімет келмеске кетті. 17-ші жылдың шілдесінде Орынборда өткен жалпы қазақ съезі ұлттық саяси Алаш партиясы құрылғанын жариялап, оның төрағасы болып Әлихан Бөкейханов, мүшелері қатарында Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов және басқалар сайланды. Алаш партиясы бағдарламасы жобасында әрбір ұлттық автономия өз жер көлемін белгілеп, өз міндеттерін дербес шешеді. Жалпы демократиялық мәселелер бағытында жалпыға бірдей теңдік, баспасөз, одақтар ашуға, жария сөзге еркіншілік, білім жалпыға бірдей тегін. Заң шығару еңбекші пайдасын көздейді. Сот ісінде ұлттық дәстүрлер ескеріледі. Оны жүргізушілер жергілікті ұлт тілін білуге тиісті. Салық табысқа қарай байға байша, кедейге кедейше. Жер сатылмайды деп көрсетілген. Байлықты өнер мен қызметпен іздемей жұртты тонап іздеген мырзалар қысты күнгі өз аяғын өзі сорған аю мысалында ғой дей келіп, Қызыл империяның бет алысынан қауіпкен Бөкейханов кейінірек ақтабан шұбырындан кейін басыңа тағы бір қиын іс келді. Ақсақал аға азамат іні. Алаштың басын қорғауға қам қыл деп, асқан көрегендік пен ауызбіршілікке шақырды. Қазақ зиялылары жедел түрде жаппай отырықшы тұрмысқа өтуге үзілді кесілді қарсы болды. Жаңа еңбек түрі мен жүйесіне бірте-бірте қиыншылық пен көп жылдардан соң ғана ауысуға болады, дейді Бөкей. Мал бағып келе жатқан жұрт бірден отырықшы егінші бола қалмайды. Мысалы, Швейцария, жері Алтай, Алатаудай биік, малға жақсы, егінге жайсыз. Сондықтан да олардың шаруасы мал бағу. Қазақ жері мал кіндігі. Мұнда бұрын қандай жұрт жүрсе де мал баққан. Әттең, осы көрегендік тұжырымдарды сол кезде естір құлақ болса, халқымыз 30-ші жылдардағы алапат ұрынбастай еді. Ал кейін жайылымдарымыз текке жыртылып, эрозияға ұшырап, босқа бүлінбесте еді-ау деген ой бүгінде өзекті өртейді. 1917 жыл. Дүниені дүр сілкіндірген Қазан төңкерісі, кеңестер үкіметі. Бұл жағдайда аз халықтар қалай өмір сүру керек? Мұстапа Шоқай Түркістан халықтарының бір тұтас федерациясын құруды ұсынды. Ал Әлихан Қазақстан әуелде Ресей Федерациясы құрамында автономия болып, кейін тәуелсіз мемлекет болып бөліну керек деп есептеді. Қоқан 17 жылғы қарашаның 26-28 аралығында өткен 4-ші өлкелік мұсылмандар съезі Түркістан автономиясы құрылғанын жария етті. Бұл мұндағы түркі халықтарының іс жүзіндегі бірігуі еді. Көп замай
Мұстапа Шоқай оның басшысы болып сайланды. Түркістанды мекендейтін аз ұлттардың құқы қорғалады деп жарияланды. Алайда кеңес үкіметі қос үкімет болуына төзе алған жоқ. Араға біраз күндер салып, Қызыл армия Түркістан автономиясын тас талқан етіп жойып жіберді. Алашорда автономиясы да осының кебін киді. Сол кезден бастап Әлихан мен Мұстапаның жолы екі айрылды. Мұстапа шетелге кетуге мәжбүр болды. Баку арқылы Тифлис, сосын Түркия, одан Европаға жол тартты. Париж ақындар мен суретшілер қаламына шабыт берген, қуғын көрген көптеген ұлт зиялыларына пана болған Париж. Париж түбіндегі Ногент-сюр-Марне сол бір қиын күндерде Мұстапаға пана болған шағын қала. Ол енді Париж мен Берлинде журналдар шығарып, Түркістан атауын өз материалдарына негізгі арқау етіп алады. Кеңес баспасөзі материалдарын, куәлар сөздерін пайдалана отырып, Лондонда, Парижде, Варшавада кеңестер саясатын батыл әшкерелейді. Түркістан кеңес өкіметі қол астында атты кітабын жазады. Түркістанда көргендеріміз большевиктердің революциялық ұрандарына деген сенімімізді бір жола жойды деп жазады ол. Ұлттың өзін өзі билеу деген бос сандыраққа айналды. Мұсылмандардан бәрін де тартып алады. Өлтіріп кетуде түк емес. Адамдардың зәре-құты қалмай қашып жатыр. Қызыл әскерлер тонау мен өлтірумен айналысады. Кеңес баспасөзі Түркістан өлкесінде 1 миллионнан астам адам аштан өлді деген кісі шошырлық цифрды атауда. Қоқанда мыңдаған жанды қала сыртындағы орға апарып жойып жіберді. Ақыры 200 мың қала тұрғындарының 4-тен 1 ғана аман қалады. Қоқан өкіметінің мүшелері тегіс өлімге кесілді. Түркістандағы кеңес өкіметі әуел бастан осындай. Түркістан кедейлерінің қанына бөккен большевикті өтірік біздің елімізде орныққан өкіметтің негізінде жатыр. Ол түркістандық кедейлердің, түркістандық әйелдер мен балалардың өгі үстіне орныққан. Нысанаға дөп тиіп жатқан Мұстапа Шоқай сыны халықтар көсемі Сталиннің өзінде мазасыздандыруы тегін емес. Барлық қазөлкө мүшелеріне деп жазды Йосип Сталин. Қымбатты достар, таяуда мен Ақжол журналымен танысу мүмкіндігіне ие болдым. Оқи отырып, әйгілі Шоқайдың Ақ гвардияшылар баспасөзіндегі мақалаларымен осы журналдың рухани жақындығын байқағанда қатты шошындым. Қатының соңында Сталин бұрынғы алашордашыларды идеологиялық жұмысқа араластырмау керектігін баса көрсете келіп, әйтпесе Шоқаевшылдар Қазақстанда іс жүзінде жеңіске жетуі мүмкін деп үрейлендірді. Саяси қарсыластарды қуғын сүргінге ұшырату, Бухариндік, Троцкийлік және басқа да блоктарға қатысқан деген желеу мен халық жауларын іздеу Қазақстанда да жаппай өріс алды. Халықтың бетке шығар зиялылары бірінен соң бір қызыл саясат қылышына ілікті, қамалды, айдалды. Көрсету, арыз жазу етек алды. Кешікпей Әлихан Бөкейханов үстінен де арыз жазыла бастады. Әлихан Бөкейхановты Қазақстанға келу құқынан айырып, Мәскеуде тұру белгіленіп, іс жүзінде ол үй тұтқыны есебінде ұсталды. Сіздер, дейді Бөкейханов Сталинмен әңгімесінде,
психологиялық және мәдени тұрғыдан күрт өзгерістерге әзір емес халықты экономикалық және әлеуметтік иірімге салып отырсыздар. Бұл эксперименттеріңізбен оны қырып алуларыңыз әбден ықтимал ғой. Сталин, өте дұрыс айтасыз. Қазақ халқы артта қалған мешеу, біз оны ажалдан алып қалмақпыз және алып қаламыз деген. Ал іс жүзінде ұрыдай бұғып тінту жасау, жазықсыз жанды жан ұясынан айыру, жою. Ұлттың бетке шығарларын түп тамырымен құрту сталиндік тоталитарлық жүйенің басты мақсатына айналды. Әлихан Бөкейхановты тергеу ісінен. Кеңес өкіметіне көз қарасыңыз. Кеңес өкіметін ұнатқан емеспін, бірақ мойындаймын. Алаш жетекшілерінен большевиктерге қызмет етуден бірден бір бас тартқан да Әлихан болды. Бутырка түрмесінде асыл азамат небәрі бірнеше ай ішінде осындай халге түсті. Ол атышулық 37 жылдың 27 ақпанында атылғаны мәлім. Қазақ зиялыларының белгілі бір бөлігі бар. Оларға халық сенет, олар қателесуі, адасуы да мүмкін. Бірақ олар өз құлқы мен жеке пайдасы үшін халқын ешқашан сатпайды деп жазды Ахмет Байтұрсынов Ленинге жолдаған хатында. Сталин Әлихан Бөкейханов жан ұясын түгелдей жойып жіберуді де ойлаған еді. Алайда ұлы қызы немерелері тірі қалды. Енді үрім бұтағының, мына Әлиханның үрім бұтағының бейіті болған. Осы жерде 28-29 жылдары сол бейітке келіп мына НКВД орналасты. Бейітті бұзған жоқ, сол бейіттің ішіндегі қабырларын ішіне түсіріп жіберді, соны контор жасады. Мен бала кезім оқып жүргенмін. Сонда мынау бейіттің қарсы алдында ол жерде трибуна болды, ағаштан жасалған трибуна болды. Сонда 38 жылы октябрь айында бір оратор енді сөз сөйледі. Сонда айтқаны енді мына Әлихан Бөкейхановтың үрім бұтағын тамырымен құрту керек деген. Есть за горами даль без края, там, где живет моя родня, где летом шексіз дала таудың арғы жағында, елестетсем от ойнайды қанымда. Жанды баурап бір беймәл құбылыс, сағынышым боранады сағымға. Сонда ізі Шыңғыс пенен батудың, барлық сыры ату менен батудың. Туған жері мәңгі ата мекені, талай батыр менен ақынның. Мен де міне жаңғырдым да жасандым, күдікпенен өкініштен босандым. Сол даланы қайта құштым, табындым, өзі сынды Әлихандай атамның. Алаш партиясының біраз мүшелері бостандық болғанымен тергеу, жауап алу
тоқтаусыз жүріп жатты. Шоқайып жайлы білетінім, ол Парижде дейді Ахмет Байтұрсынов өзінің берген жауабында. Белгілі қазақ әншісі Әміре 1924 жылы Парижге көрмеге барғанда оны көрдім деп келген. Москвада Әмірені Парижге дайындаған Әлихан еді. Парижде мәнді ән талап етеді. Әміремен баратын басқа халықтың әншілері ұлттық киімдерін киген, ал біздің Әміре орыс мещанынша киініпті. Ұлттық киім табу соншалықты қиын ба дейді ол. Париж. Әміре әні Европаны дүр сілкіндірді. Әсіресе ол ел сағынып жүрген Мұстапа үшін ерекше ұмытылмас сәт болды. Бұл оның туған жерге деген сағынышы жан жүрегін қатсыздатқан сәттер еді. Сайын сахарасын, оның жұпар иісін, шалқар көлін жан тәнімен сезініп, шерін тарқатты. Зайыбы Мәрия Шоқай бұлайша еске алады. Ол түсінде жиі ауылын көретін, анасын көретін, анасы туралы жиі айтатын. Гитлерлік Германия Советтер одағына тұтқиылдан шабуыл жасаған 41 жылдың 22 маусымы күні немістер Парижде Мұстапа Шоқайды дереу тұтқындап Берлинге жөнелтеді. Оны өз жағына тартуға тырысады. Мен сияқты қазақ, өзбек, қырғыз ағайындар, мынау тәжік ағайындар, мынау гуяңа қырғыз, мынау грузиндер, осылардың барлығын сол Мұстапа Шоқаевтың еңбегі. Осылар аман, бірінің етін бірі жеп атқан жерін аман сақтап қалған ағамыз Мұстапаның еңбегі. Осы Мұстапаға біз өлгенше қарыздармыз. Сол кісінің еңбегі, сол кісінің бізге сол неған жәрдемі, сол кісінің адал еңбегі үшін біз Мұстапа үшін өте қарыздармыз. Қарыз өз басым, басқа ағайындар, осының барлығы мына кейінгі жас ұрпақ, балалар, жастар білсін деп айтты. Бұл сөз айтылмай келген сөз. Мұның енді уақытысы келді, өзімізде мемлекет болды, Құдайға шүкір, егемендікті алғаннан кейін енді осыны айтуға бізге келді. Кешікпей гитлершілдер тұтқынға түскен мұсылмандардан Түркістан легионын жарақтауға кіріседі. Неміс офицерлері ортасында отырған мына адам Мұстапа Шоқайға ұқсайтындай. Бірақ бұл жалған, арандатушылық әдіс. Ал нағыз Мұстапа мүлде басқа ғой. Тұтқындардың адам шошырлық қалін көрген Мұстапа шыдай алмай неміс әкімшілік орындарына хат жазады.
Сіздер, немістер өздеріңізді Европадағы ең мәдениетті адамдармыз деп санайсыздар. Егер сіздердің мәдениеттеріңіз менің көріп жүргенім болса, онда сендерге де тұтқындардың шеккен азабын көрулеріңізді тілеймін. Сіздер 20 ғасырда өмір сүре отырып, 13 ғасырдағы Шыңғыс ханның жасаған зұлымдығынан да асырып жібердіңіздер. Мәдениетті халықпыз деуге қақыларыңыз жоқ. Егер сіздер осыған байланысты маған ату немесе асу жазасын берсеңіздер де ризамын. 1941 жылдың 27 желтоқсанында Берлин ауруханасында Мұстапа Шоқай кенеттен қайтыс болды. Маған ол өлген емес, ұйықтап кеткен секілді боп көрінді. Мен оның қолының үстіне Құран қойып, басына шалмасы мен тақиясын кигіздім дейді Зайыбы Мария. Қазақ халқы тағы бір асыл азаматынан айырылды. Екі түрлі болжам бар. Бірі, Мұстапа тұтқындарды аралау кезінде жұқпалы ауру жұқтырып алған. Ал екіншісі, Вермахт басшыларының бірі Розенбергтің бұйрығымен әдейі өлтірілген. Мұстапа Шоқайдың радио үндеуінен үзінді. Түркістан жастары, бірлесіңдер. Сендердің бірліктерін, сендердің бір-біріне қосылған еліміздің бақытына қызмет етті. Мұны ұмытпаңдар. Бәріміздің құбыламыз, өзіміздің ата жұртымыз, өлкеміз Түркістан болмақ. Түркістан үшін өлу, Түркістан үшін жан беру, бәрімізге бір мақсат, бір мұқаддас вазифа болмақ. Бүгінде ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіздікке қолымыз жетіп, Әлихан мен Мұстапа сынды асыл азаматтар арманы жүзеге асуда. Түрлі діні, тілі бір халықтар өзара бірлесе, жақындаса түсуде. Я, осынау ұлы дала не көрмеді, нені бастан кешірмеді десеңізші. Мұна тас ескерткіштер сонау көне тарих қойнауынан тіл қатады. Ауыз бірлік болмай, ұлы түрік қалыптастығынан айырылды. Қалқым, сенің күшің бірлікте деп, тұңғыш түрік қағанатын құрған құлтегін мен білге қаған, сонау 7-8 ғасырдың өзінде-ақ өз өсиетнамасын өшпестей ғып тасқа қашап жаздырып кетуі де тегін емес. Я, бұл да тарих тағылымы.